Жуан Төбе елді мекендегі бұл серттестікте қоспырдей өндіріс түрі қолға алынған. Түркиядан әкелінген мұна құрылғылар жылына 1000 тонна пресс шебін өңдеуге қауқарлы. Өңірде аса сұранысқа ие тауарды нарыққа шығару үшін жеке кәсіпкер 250 миллион теңге қаржысын жұмсапты. Кәсіпкерлер сөзіне қарағанда жылына Ресей елімізге 16 мың тонна пресс-шип импорттайды екен. Осыны ескерген келесі кәсіпкерлер құрылғылар санын көбейтіп, кәсіпорынды кеңейтеміз деп отыр. Алдағы уақытта екі желіні іске қосып, өнім көлемін арттырмақ. Пресс-шипін өңдеуге қажетті полипропилен оңтүстік өңірлерінен жеткізілуде. Полипропилен ол өте жоғары температурада балқитын сырье дейміз бе, келешекте тағы біраз қаражат жұмсауымыз керек. Сонымен жылдың аяғында екі линиямызды қосып төрт линия болса, сонда біз толық жаңағыдай мощностьқа шығамыз деп жоспарлап отырмыз. Ауданға іссапармен барған аймақ басшысына кірпіш өндіретін шағын цехта таныстырылды. Мұнда күн сайын орташа есеппен 30 мың дана кірпіш шығарылады. Бүгінде құрылыс қызғыз айнаған күнге де бұл тауарға да сұраныс жылдан жылға артып келеді дейді кәсіпкерлер. Мақпар Ұспаева, Амантай Әлбеков, Константин Гавшов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.